Елімізде жаңа комедия көрерменге жол тартты. Адал алаяқтар фильмі Қазақстанда және Түркияда түсірілген. Қызыққа толы туынды күлдіре отырып, ой салады дейді шығармашылық топ. Ең танымал актерлар сомдаған киноны бүгіннен бастап Қазақстанның барлық кинотеатрларынан тамашалауға болады. Алаяқтың адалы болмаса да, Адал алаяқтар комедиясы атауымен ақ ерекшеленгендей. 90 минуттық кино әке мен бала арасындағы болған жайттармен баяндалады. Шығармашылық топ шытырман оқиғалы бұл туынды кассасымен де рекорд жаңартатынына сенімді. Барынша әсерлі болу үшін бүкіл қаражатты болсын, команда жағынан болсын, барлығынан күш салған фильмдеміз. Кассовый режиссер деп айтамыз Ануарды өз арамызда. Anwar Machanov'un ideyası, son ideyası men yazılgan, senaryonun başkasında bolgan, äke men balanın ikeuinin arasındagı nağız ap, aynalasındagı nağız adal, nağız alayak adamdardı solay aşat kino negizi. Қазақ және Анадолы жерінде түсірілген киноға Түркияның да танымал әртістері түскен. Олар да комедия көрермен көңілінен шығады деп отыр. Sabah programda da şunu söyledim. Қазақтармен жұмыс істеу маған өте ұнайды. Түбіміз бір болғандықтан бізге ерекше бір сезім сыйлады. Тіпті сіздер, сенбессіздер. Жаңа өжейден түскен кезде әсерімді айтып түсіндіре алмастай болдым. Ал басты рөлді сомдаған Ермек Шымболатов та киноның үздік боларына сенімді. Мен көрген жоқпын. Birinci rett görüyorum ki sizlerimin birge. Әлі өзім көрген жоқпын. Мен үшін енді бірінші комедия ғой, былайша айтқанда. Оған дейін негізі драмаларда жүрдім. Көреміз, өзіме де қатты қорқынышты болып тұр бір жағынан. Әкең үшін уже 10 миллион сұрамайды. Неге сұрамайды? Бір құлағы жоқ қой. Сәл арзанға береді шығар. Осындай мырс еткізер мезеттер күлместі күлдірердей. Кино желісі барысында әке мен бала алаяқ пен адалды бірге анықтайды. Нұрайдын Рахай, Дәулетбай Нұрмахан, Информбюро.